Асыл дінімізде тазалыққа ерекше мән берілген. Тазалық иманның жартысы деп айтылған хадистерде. Құлшылықтың кейбір түрлерін дәрет ғұсылсыз атқару мүмкін емес. Бес парыздың негізі болып табылатын намазды және де өзге де нәпіл құлшылықтарды орындау алдымен дәрет алудан басталады. Дәрет алып тазаланудың қандай шарттары бар? Әдебі қандай? Бағдарламамыз осы жайында болмақ. Намазға кіру үшін, намаза тұру үшін жаңа хадистен тазалық дейді, яғни дәретті болу міндетті. Яғни пайғамбарымыз хадистеріне келтіреді, ертең жүзі жарық болатын, жүзі сондай бір көркем болатындар жаңа намаздың алдында алдын ала дайындық алып, асықпай дәретін алып, мешке келіп азан тыңдаған адамдар жайлы айтылады. Демек біз дәретті өте мұқиятты, өте пайғамбарымыз сүннетіне сай орындауымыз керек. Дәретімізді біз дұрыс алып жүрміз ба, дұрыс алмай жүрміз ба, оны оқуымыз керек. Алла Тағаланың бірінші әмір еткеніндей иқра бисми раббикаллази халақ деді. Міне, ең алдыменен дәретті білу үшін адам баласы фиқты оқу керек. Міне, сонда ғана иншалла біздің намазымыз кәміл болады. Дәрет деген негізгі мүшелерді жуу, ол бетті жуу, қолды шынтаққа дейін жуу, басқа мәсіқтер ту, аяқты тобыққа дейін жуу, осы дәретке жатады. Таза су әзірлеу. Жұмақтың кілті намаз. Намаздың кілті дәрет деп айтылады. Ал дәрет алып, тазалану үшін ең әуелі таза су әзірлеп алу қажет. Дәрет суының таза болу шарттары бар. Судың иісі, түсі және дәмі өзгермеген болуы міндеттеледі. Біздің қатты көңіл бөлетін бір нәрсе, біздің дәрет алып жатқан суымыз қандай су? Фиқ ғалымдарында жіктейді бұл. Дәмі өзгерген, түсі өзгерген, өзгерісі бар сулар болса, онда ол дәретке жарамайды. Сондықтан көріп кеткен су болса, тұрық болған уақыт су болатын болса, оның дәмі басқаша болатын болса, оның дәретке жарамайтындығын да баяндайды да. Демек, мысалы, бізде ағын су болуы мүмкін, немесе өзен болуы мүмкін, немесе көлшік болуы мүмкін. Егер мысалы көлшікте, өзенде егер бір қи немесе еті желінетін, желінбейтін құстардың жаңағы үлкен нәжістің қатарына кіретін сулар түсетін болса, онда ол ағын суда жаңағы ағын, яғни өзендерде жаңағы ол су жарай береді. Ал құдықта, егер құдық болып қалатын болса, ол құдықта өзіндік мөлшерменен жаңағы жануардың көлеміне қарай, сиыр немесе жаңа қой немесе тышқанға байланысты ең кемі 30 шелектен жоғары алып суды алып, ол суды қолданып беруге болады. Бұл дәретті де таза сумен алынған абзал. Себебі бұл таза су тазартушы деген пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям. Ал судың құрамы өзгерген болатын болса, иісі, дәмі өзгерген болатын болса, ол сумен дәрет алынбайды. Күннің көзіне сыған мәселесіне келетін болсақ, бұл енді бірінші біз қазақ еліндеміз. Ол үкім, ол жаңағы климаты басқа елдерге бекітілген. Ал енді бұл жердегі біздің пластмастан су пластмаста болса, ол суға қолдана беруге болады. Ал енді темірдегі мәселеге айтқан, бұл жа алапес ауырын аппаратын туралы хадис келтірген. Ал енді біздің температура олындай дәреже жеткізбегендіктен мұны қолдануға болады, бірақ мәкрүх болып саналады. Дәрет алуға ниет ету. Пәк дінімізде амалдар ниетке қарай бағаланады. Тазалықсыз намаз қабыл болмайтынын ескерсек, оған шынайы ықласпен, арнайы ниет етіп кіріскен жөн. Сонан соң бисмиллахир-рахманир-рахим деп айтып, қолымызды жуа бастаймыз. Дәретімізді дұрыс алу арқылы онда біздің намазымыз дұрыс болады. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям хадисінде намаздың кілті дәрет деген, ал жәннәттің кілті бұл намаз деген. Сондықтан да біздің намазымыздың қабыл болуы біздің дәретімізге байланысты. Дәретімізді шынайы ықласпен алатын болсақ, онда біздің намазымыздың қабыл болуына алып соғады. Сондықтан да біздер дәретімізге мұқият болуымыз қажет. Дәрет алу тәртібі. Дәрет алудың сауабы шаш етектен. Ол тек кірдің ғана жуылуына емес, сонымен қатар күнәміздің төгілуіне де себеп болатын ерекше ғибадат. Дәреттің дүниелік те пайдасы баршылық. Олай болса, дәрет қалай алынады? Соған тоқталып өтсек. Әуелі бисмиләні айтып, дәрет алуды бастаймыз. Қолымызды бір шайып аламыз. Аузымызды және мұрнымызды шаямыз. Жүзімізді маңдаймен қоса жуамыз. Оң және сол қолымызды білекке дейін жуамыз. Басымызға және құлағымызға мәсих тартамыз. Аяқтарымызды тобыққа дейін жуамыз.
қолымызды тағы бір шайып, дәретті тәмәмдаймыз. Расул акрам саллаллаһу алейхи ва саллям хадис шәрифінде келеді, бір адамның дәрет алып қолын жуа бастаса, қолдағы күнәлардың бәрі төгіліп кетеді екен. Ауызға су алған уақытта, ауыз шайқап, мұрын шайқаған уақыттағы ғайбаттан, тілімізден болған күнәларды Алла субхана тааланың рахметімен төгіп жібереді екен. Ал көзімізді, мына жүзімізді жуған уақытта, жүзден болған, көзден болған, харамға көз салған секілді сондай күнәларымыз болса, осының бәрі төгіледі. Басқа мәсіх еткен уақытта, аяғымызды жуған уақытта, әрбір осы күнәларымыздан пәктейді екен. Тазалықты Алла тағала сүйген. Себебі тазалық бар жерде періштелер болады дейді. Жалпы мынау Құран оқылған жерде, намаз оқылған жерде, уағыз насихат айтылған жерде Алла менен сахинат болады дейді. Тазалық болған жерде. Сахинат деген сөз адам баласының көзіне көрінбейтін бір құбылыс. Сахинат жер мен көктің арасында, пендесі мен Алланың арасында пайда болатын баспалдақ. Міне, бүкіл Байтул Мәмірдегі періштелер жерден көкке түсіп, пенделерінің дұғасын қабыл алып кетеді. Ал тазалық болмаса қайдан алып кетеді? Періштелер Алланың нұрына жаратылған. Сол себепті ең алдыменен тазалыққа үлкен мән беру керек. Қиямет күнде мен өзімнің үмбетімді танып аламын дейді пайғамбар. Я Расулла, сізден кейін келетін тұрса, оны қалай танисыз дегенде, олар ақ маңдайлы, ақ жүзді, дәрет алған жерлер нұр болып келеді дейді. Дәрет алған уақытта. Сондықтан дәрет алхамдулла өте маңызды болып, ол қиямет күнінде дәрет алған адамдардың жүзі нұр жарық болып жүреді екен. Осы дүниеде де намазған кейбір адамдардың жүзіне жақсылап қарайтын болсаңыз, алхамдулла ол бір нұр көрініп тұрғанын байқайсыз. Егер бір адамның бір жылқысы болса дейді, оның бір ғана белгісі ала болса, оның бір жылқының арасында сондай аласы жоқ екендігін көретін болса, ол тани ма, танымай ма деді. Пайғамбарымыз сөйлесем, әлбетте таниды деді. Демек, Пайғамбарымыз сөйлесем, бұл жерде айтқан хадисі, әрбір мүмин, мұсылман адам, «Лә иләһә илләллаһ Мұхаммәд рәсулуллаһ» дұғаларымен, шынайы ықыласпен, ниетпен алатын болса, әрбір жүзі нұрланып тұрады екен. Пайғамбарымыз өзінің үмметі деп, жаңағы хауыздың алдында күтіп тұратынын айтады. Дәрет дұғасы. Дәрет алып болған кісі өзін мұсылман еткен Раббысына шүкірлік қылып дұға жасайды. Яғни, «О Алла, мені тәубе етушілердің және күнәдан пәк жандардың қатарына нете көр» деп айту пайғамбарымыздың сүннеті. Егер сіз дәрет алып болғаннан кейін кәлима айтып, «Әшхәду әллә иләһә илләллаһ уә әшхәду әннә Мұхаммәдур расулуллаһ» деп айтатын болсаңыз, пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям хадисінде не дейді? Онда 8 жәннат есігі ашылады дейді. Мұсылман бауырлар ауру болса, сырқат болса, немесе егер өзінің дені саулығынан бір қауіптенетін болса, дін өте бізге Алла тағала жеңіл нәрсе берген. Демек, бұл таямым деген нәрсе бар. Бұл таямымды жалпы екі нәрсе тұрады. Бірінші ниет, екінші жаңағы топырақ жынысынан дейді, таза болған әлбетте. Соны қолды екі рет қағып, сол жерде жаңа қолыңызды сілкеп, неге шындыққа дейін үйесіз, және екінші рет үйесіз, және жүзің екінші рет қаққан кезде қолыңызды сілкеп, бетке сүйесіз. Бұл фарыз амалдарынан бұны орындауымыз керек. Жалпы таямым бұл кімдерге? Жалпы жаңағы науқастанған немесе қиындыққа душар болған бауырларымызға жеңілдетілген түрі. Бұл да дәрет оны есептеле береді. Дәреттің пайдалары. Қытай медицинасының зерттеулеріне сүйенсек, адамның бойындағы белсенді нүктелердің 61-і дәрет алғанда жуылатын ағзаларда, атап айтсақ, адамның білегінде, жүзінде, аяғында және басында орналасқан. Мұсылман адам дәрет алғанда сол нүктелерге температуралық және физикалық әсер болып, гидромассаж да жасалады екен. Дәреттің маңыздылығы соншалық, әрбір фиқ кітаптарында бірінші дәрет бабын өтеді. Ол кезде иман айту, намаз оқу, ораза ұстау деген секілді жақтарын айтпайды. Бірінші дәреттің маңызы. Неге? Өйткені әрбір ғибадат құлшылық, иман айтудың өзінде сіз дәрет болмаса, яғни дәрет алмайсыз, намазыңыз қабыл болмайды. Сондықтан намаз жәннаттың кілті болса, ал намаздың кілті дәрет дейді. Дәретті үйретудің өзі үлкен сауап болады. Яғни бір адамға тазалықты үйрететін болсаңыз, ол адам сол арқылы намаз оқып, сол арқылы дәрет алып жүретін болса, үнемі дәретпен жүретін болса, ол сауабы сізге келіп тұрады. Яғни сауап үлкен, дәреттің жаңа артықшылығы да осы да. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям Миғражға көтерілген сәтінде Біләл разияллаһу анһудың жәннатта жүрген аяғының дауысын естиді. Сонда ертесіне пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям таң намазында Біләл разияллаһу анһуды шақырып алып, «Ей Біләл, мен сенің аяғыңның дауысын жәннаттан естідім.
сенің менен бұрын жәннатқа кіретін қандай амалың деген кезде, сонда Білал разияллаху анху сәл кідіріп, менің намазым басқа сахабалардан айырмашылығы жоқ, ұстап жатқан оразам басқа сахабалардан ешқандай айырмашылығы жоқ, ия Алланың елшісі. Бірақ мен қандай да бір дәрет алатын болсам, артынша шүкір намазын оқимын дейді. Құранды дәретпен ұстау. Уақиға сүресінде оны, яғни Құранды тек таза болғандар ғана ұстайды деп айтылған. Ислам ғалымдары бұл аяттың дәретке де, ғұсылға да қатысы бар екеніне бір ауыздан келіскен. Құран Алланың сөзі болғандықтан, ол сөзді лас күйде ұстау дұрыс болмайды деп түсінуіміз қажет. Дәретпен жүру, біз жаңа айтып өттік, көптеген жақсылықтарға, игіліктерге жеткізетіндігі. Біз дәрет алу арқылы дәретпен Құран оқимыз. Қасиетті Құранда Уақиға сүресінің соңғы аяттарында Астағфирулла ла ямассуху илля мутахарун. Оны таза адамдар ғана ұстайтындығы айтылған, яғни Құранда. Сондықтан да біздер Құран оқыған сәтімізде Құранымыздың жатталуын тез болғанда қалайтын болсақ, яғни тез жатталуын қалайтын болсақ, онда біз оны дәретпен оқып, дәретпен жаттағанымыз абзалырақ болып табылады. Бұл Рәббі Тағаладан назыл болған түскен қасиетті Құран Кәрім болып, ла ямассуху деген сізді дәретсіз ұстамаңыздар дейді. Дәретпен ғана ұстаңыз дегеннің өзіндегі Құран Кәрімнің өзіне біз қолмен ұстап, оны оқуымызға әуел бірінші дәрет шарт болып тұрған. Сондықтан әлхамдулла бізде мына тамақ жеуіміз болсын, мұсылман ұйықтағанда болсын, тіршілік өмірінде қысқасы ол мұсылманның дәрет деген нәрсе ол өмірі де бүтін тұтастай. Дәретпен жүргеннің өте абзалды. Дұғаларымыз тез қабыл болуына, мысалы, ғибадат құлшылығымыздың тез қабыл болуына дәрет алғы шарт болып тұр ғой. Дәретпен ұйықтау. Дәретті негізі адам баласы ұйықтар алдында дәрет алып жататын болса, ұйқысы сергек болады. Яғни жақсы ұйықтайды, және тыныш ұйықтайды. Түрлі жаңағыдай түстерді көре бермейді. Яғни сондықтан ұйықтаған кезде де дәрет алып жатса, ол жақсы. Ол да құлшылыққа жатады екен. Дәрет алып ұйықтайтын болсақ та, мына түнде шошып оянудан, уақытында намазға тұра алмай қалудан осы секілді. Не болмаса, түнде кейбір жақтарынан, мысалы, ой, қиялдар, әртүрлі жаман түстердің көруінен, былайша айтқан жын шейтендердің адамды зиян салуынан аман сақтайды дәрет алатын болсақ. Сосын үнемі дәрет алып үйреніп қалған адам дәрес ұйықтап жатқысы келмей қалатын жағдайға түседі. Сондай бір абзалдықтар бар да. Жалпы үнемі дәретпен жүру пенденің өзін жеңіл сезінуіне септігін тигізеді. Дәрет арқылы намаз оқуға жол ашылатыны сияқты, үнемі дәретпен жүрген кісінің өмірде де жолы болады. Өйткені Алла Тағала таза құлдарын сүйеді. Мына үнемі дәретпен жүрген адамдарды айтады, қияметте Пайғамбарымыз саллаллаһу алейһи ва саллям хадис шерифінде келеді. Күндіз оразда түнде намаз оқығандай, тахаджуд намаз оқығандай сауап беріледі ол үнемі дәрет алып жүрген адамдарға. Дәретті жүрген адамдардың басына мұң мұқтаждық келмейді. Бәндеге алақан жайғызбайды Алла Тағала дейді. Мұқтаждық. Мұқтаждық түсірмейді дейді. Себебі ол дәретпен жүрген адам, бені орастап жүрген адам секілді. Өз өзін күн тұрылдап, өз өзін байқап жүреді. Бойында дәрет алып. Енді бізде де былай кейбір нәрселерді айта бермейміз, бірақ базарға барған уақытта да мына дәрет алып, базар дұғасы бар да. Ла хаула ва қуата илля биллахи алиль азим деп сол дұғалармен дәретпен базарға кіретін болсаңыз, түрлі ол жерде тараздан жеген ахуалдар да бар, дүние мүліктерінің өтірікшілік те бар, түрлі көздің жауын алатын сан түрлі дүниелер сіздің Аллаға деген махаббатыңызға келіп олар тартуы мүмкін де. Бірақ сіз дәрет алып дұғамен кірген жерде Аллаға деген мейір махаббатыңызда дүние жүріп кетілмейді. Бұхаридің сахих хадистер жинағында кімде-кім дәрет алып, одан кейін екі рәкат нәпіл намаз оқса, оған жәннат уәжіп болады деп айтылады. Сондай-ақ, таңғы уақытта алынған дәретпен бірнеше намаз оқуға болады. Яғни, дәретті бұзатын бір жағдай болмайынша, қалағанымызша құлшылық ете аламыз. Ислам жеңілдік діні.